Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен менің анамның жыл сайын жасайтын өте дәмді сәбіз қосылған икра салатымен бөліскім келіп отыр. Әсіресе қыстың күні ет тағамдарымен және екінші тағамдармен жесеңіздер өте үйлесімді дәмді салат. Бізге ең алдымен керекті көкөністер 5 кг қызанақ, 1,5 кг болгар бұрышы, 1,5 кг сәбіз, 250 г сарымсақ және қалауларыңызға қарай 1 бума петрушка немесе құрғақ түрін қоссаңыздар да болады. Ең алдымен қызанақтарын жуып тазалап алғаннан кейін осы ет тартқыштан өткізу үшін өзіңізге ыңғайлы етіп турап аласыз. Ең алдымен қызанағымызды ет тартқыштан өткізіп аламыз. Қызанағымызды ет тартқыштан өткізіп алғаннан кейін пешімізді қосып, ең бірінші осы қызанағымызды қазанымызға құйып, пешімізді қосамыз. Үлкен отта қызанағымызды қайната бастаймыз. Қызанағымыз қайнағанша сәбізімізді осындай бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Ет тартқыштан өзімізге ыңғайлы болу үшін осылай турап алуымыз керек. Енді одан кейін сәбізімізді ет тартқыштан өткізіп алып, жаңағы қазанымызда қайнап жатқан қызанақтың үстіне қосамыз. Жақсылап араластырып алып, ең алдымен үлкен отта қайнатамыз. Салатымыз бұрқылдап қайнай бастаған кезде оттың астын орташа отқа басып 30 минуттай қайнатамыз. Сәбізіміз қайнағанша банкаларымызды жуып сәлесавайт етіп дайындап қоюымыз керек. Банкаларымызды дайындап алғаннан кейін бұрыштарымызды ет тартқыштан өткізуге ыңғайлы болу үшін осындай 3-4 бөліктерге бөліп аламыз. Бөліп алғаннан кейін ет тартқыштан өткізіп аламыз. Минуттай сәбізіміз қайнап болғаннан кейін үстіне бұрышымызды қосып, тағы да 15-20 минуттай қайнатамыз. Бұрышымызды 20 минуттай қайнатып алғаннан кейін осындай қайнап жатқан кезінде тұз бен қантымызды салып алуымыз керек. Мен 3 ас қасық тұз қостым және 3 ас қасық қант қостым. Тұзды енді өздеріңіз дәмін татып көріп отырыңыздар. Егер тұзы татымаса, тағы да тұз қосып жіберсеңіздер болады. Жақсылап араластырып бетін жауып, тағы да 15-20 минутта қайнатамыз. Ең соңғы кезекте сарымсағымызды да ет тартқыштан өткізіп аламыз. Салатымызды дайын болып қалды. Ең соңғы кезекте сұйық майымызды қосып, жақсылап араластырып, сұйық майдан кейін сарымсағымызды және петрушкамызды қосып, 15 минуттай қайнатып аламыз. Петрушканы свежий түрінде қоссаңыздар да болады, немесе құрғақ түрінде қоссаңыздар да болады. Мен петрушкамды кептіріп дайындап қойғам. Сол дайын құрғақ петрушканы қосатын боламын. Жақсылап араластырып алғаннан кейін бетін жауып 15 минуттай қайнатамыз. Сәбіз қосылған икра салатымыз дайын. Ең соңғы кезекте 4 ас қасық 9% уксусты қосып, жақсылап араластырып, пешімізді өшіреміз. Салатымыздың ыстықтай кезінде банкаларға құйып, ауыздарын жақсылап жауып, жылы одеялға орап, бір күнге қалдырамыз. Бір күннен кейін жертөреге немесе кез келген жерге сақтай беруге болады. Ешқандай бұзылмайды, ашылмайды, жақсы сақталып тұрады. Осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді салат. Қыстың күні ет тағамдармен жесеңіздер де, екінші тағаммен жесеңіздер де өте дәмді, үйлесімді. Осы рецептпен жыл сайын анам жасайды. Өте дәмді шығады. Сол себеппен сіздермен осы рецептпен бөлісіп отырмын. Егер менің осы рецептім ұнап жатса, міндетті түрде менің арнама тіркеліп лайк басып кетіңіздер.
арнамда көптеген рецепттер бар. Сол жерден көптеген рецепттерді қарай аласыздар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.